Армысыздар, көрермен, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін скайп арқылы Райымбек ауданының санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқармасының басшысы Фарида Сүлеймен қызымен сұхбаттасамыз. Фарида ханым, қалыңыз қалай? Менің даусым анық естіле ме сізге? Естіледі. Жақсы енді. Ага. Даусымыз бәрі жақсы естілсе, онда сұхбатымызды бастайық. Дәл қазіргі аудандағы ахуал жөнінде айтып өтіңіздерші, енді пандемия біраз әбігерге салғаны рас қой. Сіздердің жұмыстарыңыз жауапты болды. Нендей шаралар атқарылып жатыр? Екінші толқынға дайындық қалай? Басталып кетті ме? Сіздерде аудандағы жағдайды айтып өтсеңіз. Жақсы. Саламатсыз ба, Жадыра Қуандықызы? Және эфир көрермендері, биылғы жылы адамзат баласына қауіп төндірген коронавирус инфекциясымен күрес жұмыстары ауданда да күшейтіліп отыр. Райымбек ауданында коронавирус инфекциясының әкелуі мен таралуының алдын алу мақсатындағы жұмыстар Қазақстан Республикасы бас мемлекеттік санитариялық дәрігерінің және Алматы облысы бас мемлекеттік санитариялық дәрігерлерінің қаулыларын басшылыққа ала отырып 2020 жылдың қаңтар айында басталды. Ауданға ең алғаш еңбек рыногына және Қытай Халық Республикасынан көшіп келген азаматтарды анықтап, қаңтар айында үш семья көшіп келген болатын, солардың отбасына жаңа медициналық қызметкерлерінің тарапынан бақылау жүргізу қамтамасыз етілді. Және жылдың басында біз осы коронавирус инфекциясының таралуы мен әкелуінің қамтамасыз ету алдын алу мақсатында аудан әкімімен бекітілген кешенді және оперативтік жоспар жасалған. Сол жоспарға сәйкес мүдделі мекемелермен жаңа коронавирустық инфекциясы туралы білімі көтеру мақсатында семинарлар, конференция, жаттығу сабақтары өткізіліп, түсіндіру жұмыстары кеңінен жүргізілді. Атап айтқанда медицина қызметкерлерімен, діни өкілдермен, мекеме басшылары, прокуратура, өрт сөндіру, ауыл әкімдері, әскери бөлім қызметкерлерімен осында жұмыстары жүргізілді. Халықты ақпараттандыру мақсатында аудандық газетке 7 рет мақала берілді. Facebook ақпараттық жүйесіне жиі-жиі мақалалар жариялап, және ауылдық жерлерге аудан орталығына билбордтар ілінді. Наурыз айында жаңа төтенше жағдайдың алдын алу және зардаптарын жою жөніндегі комиссия құрылып, апта сайын осы кеңес бойынша атқарылған жұмыстар талданып, карантин қабылданып отырды. Режимін сақтау туралы мәселелер қаралып, ұсыныстар қабылданып отырылды. Және осы кеңес таралуының жол бермеу және зардаптарын жою мақсатында шұғыл әрекет ету мақсатында жедел штаб құрылып, аудандық акиматпен. Олар да өз жұмысын жедел атқарып отырды. Ведомствоаралық комиссия құрылды. Онда да ол отырысында аудандағы эпидемиологиялық ахуал талданып, карантин талаптарының сақталуына басты назар аударылды. Қазақстан Республикасы президентінің жаңағы төтенше жағдай жариялау туралы жарлық іске асыру мақсатында ауданда қаулы жоспар жасалып, осы жоспарды орындау мақсатында аудан әкімі монитор топ құрылған болатын. Сол топ тамыз айына дейін жұмыс істеп, олар жаңағы елді мекендерге аудан орталығындағы бүкіл мекемелерді аралап, сауда орындары, қоғамдық тамақтану орындары, жаз айларында болатын жаңа демалыс орындарын аралап, карантиндік талаптарды сақтау шараларын кеңінен насихаттады. Алматы облысы бас мемлекеттік санитарлық дәрігерінің қаулысын басшылыққа ала отырып, менің тарапымнан ауданда 16 қаулы дайындалды. Сол қаулыларға сәйкес әр кезеңде эпидемияға қарсы іс-шаралар жүргізілді. Осы 15 наурыз 4 сәуір айы аралығында аудан шекарасында санитарлық бекет орнатылып, ол бекетте жаңағы аудан әкімшілігі, полиция қызметкерлері, медицина қызметкерлері және біз араласып жаңа келіп кеткен адамдарға мониторинг жасалды. Адамдарға сауалнама жүргізіліп, қолхат алынып, және медицина қызметкерлері тарапынан термометрия өлшенді жасалды.
Бүгінгі таңда Райымбек ауданы бойынша 8 елді мекеннен 18 адамнан COVID-19 диагнозы расталды. Оның ішінде жаңа 8-і симптоммен дейміз ғой, ауру белгілерімен, қалған адамдар 30-ы симптомсыз болды. Алғашқы науқас бізде 2 науқас тіркелген болатын, 13-ші маусымда тіркелді. Ол науқастар ауруды сырттан жұқтырып келді. Бізге соңғы науқас қазан айының 10-ында тіркелді. Жаңа 2 науқас Қарасай аудандық жұқпалы аурулар ауруханасында емделді. 6 науқас өзіміздің жұқпалы аурулар бөлімшесінде емделіп, толық емін алып шықты. Жазылып шықты ғой, иә? Иә. Жалпы осы 38 ауру 22 ошақтан тіркелді. Енді барлық ақпараттандырып жатырсыз ғой, жаңа мониторинг топтар, мысалы, сақтық шараларын сақтау мақсатында мониторинг топтар құрылу керек, мобилді топтар құрылу керек, я? Сол топтардың қаншалықтысы құрылды, қалай рейд жүргізіліп жатыр, сол жөнінде айтып өтіңізші? Қазіргі таңда мониторинговый топ аудан орталығынан 2 құрылды, ауылдық елді мекендер дейміз ғой, сельский ауылдық округтардан 11 құрылып, өз жұмыстарын дұрыс атқарып жатыр. Соның нәтижесінде қазіргі таңда халықтар дұрыс ақпараттандырып, мына аурудың сондай індет екенін біліп, біздің аудандық жерлерде көп жаңағы қоғамдық орындарға той томалақ жасамау керек, сақтық шараларын кеңінен сақтану керек, жаңа маска кию керек міндетті түрде қоғамдық орындарда, мекемелерде. Осы жаңа маска деп жатырсыз ғой, бетперде бағасын қадағалау қолға алынды ма? Енді бірінші толқында бетперденің бағасы жоғары болды, қаулыға сәйкес қазір 60 теңгеге дейін болу керек қой. Сіздер осы бағаны қалай қадағалап жатырсыздар? Қанша теңгеден сіздердің ауданда? Қазір бізде 40-60 теңге аралығында ауданда 16 дәріхана жұмыс істейді. Оның ішінде 5-еуі жеке кәсіпкерлер мен қалғаны емдеу мекемелерінде орналасқан Айнфарм жеке шаруашылық серіктестігінің дәріханалары. Қазіргі уақытта дәрі дәрмектермен толық бар, жабдықталған, жаңа маскалар бар, тиімді бағада. Оны бағалы тексеретін жаңа мониторинг ғой, топ қадағалап отыр. Оның құрамында жаңа кәсіпкерлер бөлімі бар ғой, міндетті түрде баға. Баға шарықтап кетпеу керек қой. Біз енді бірінші толқында жаз мезгілінде қарапайым парацетамолымызды, аспириніміз таппай сабылдық. Дәл сондай жағдай екінші толқында орын алмай ма? Соны қалай қадағалап жатырсыздар? Дәрілердің бағасы қанша, жеткілікті ме? Жеткілікті. Жаңа бірінші толқындағы кемшіліктер орын алма мақсатында мониторинг жасалып тұрады. Ол баға қазіргі кезде, ол бірінші толқынға қарағанда қазір аптекаларда, дәріханаларда маска, дәрі, дәрмек жеткілікті. Ондай орын алмайды. Жақсы, енді жұқпалы аурулар ауруханасы жөнінде айтып өтіңізші, олар құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген бе? Жалпы енді біз осыған дейінде жалпы аудандық санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасының басшыларымен сұхбаттасып келеміз ғой. Біз екінші толқынға сақадай саймыз, дайынбыз деп жатыр. Енді бірінші толқында жаңағы өкпені желдету аппараттары жетіспеді. Қазіргі жағдай қалай? Ауруханаларға, жұқпалы ауруханаларға жаңағы жабдықталды ма? Осы жөнінде айтсаңыз, қаншауы сіздерде бар осы өкпені желдету аппараттарының? Жақсы, мен жалпы дайындықты айтып кетейін. Қазір жаңа бірінші толқында болған кемшіліктерді қайталамау мақсатында қазір екінші толқынға дайындық және қауіпсіздік мақсатын күшейту мақсатында біздің аудандық ауруханада 15 койкаға, оның ішінде 5 балаға, 10 үлкен адамдарға арналған жұқпалы аурулар бөлімшесі дайын тұр. Үлкен 30 орындық провизорлық стационар, Сарбастау ауылында 10 орындық карантиндік стационар дайын тұр. Егер де қажет бола қалған жағдайда жаңадан салынған Қақпақ ауылындағы және Жамбыл ауылында дәрігерлік амбулатория бар, сол жерде орналастыруға мүмкіндік бар қазіргі кезде. Жаңа жұқпалы аурулар бөлімшесінде 2 орындық жаңағы
не дайындап койдық, екі койкыш, екі койк дайындап койдық, қарқында интенсивті терапия көрсетуге дейді ғой, бір күрделі аурулар келіп қалған жағдайда, ауыр жағдайдағы науқастарға көмек көрсету мақсатында екі төсек дайын тұр. Жаңа бірінші толқындағы кемшіліктерді қайталамау мақсатында екінші толқынға жаңағы ИВЛ аппараты деді қой, кемшіл болды. Қазіргелде ИВЛ аппараты 9 тал бар. Кәсіпкерлер тарапынан да, демеушілер тарапынан да көп деген аппараттар алынып, қазір бар біздің ауырхана. Жабдықталған, иә? Иә, жабдықталды. Жаңа аппараттар дейміз ғой, ИВЛ 9, рентген аппараттары бар, оттегі концентраты, УЗИ аппараты, фусоксиметр, концентраторлар. Жаңа бірінші толқында кемірек болды, кейін демеушілердің көмегімен және Алматы облыстық денсаулық сақтау басқармасының көмегімен бұл аппараттар толық алынды. Дәрі-дәрмектерге қоры жылдың аяғына жеткілікті және келесі жылға да жаңағы не берілді, сұраныс берілді. Демеушілердің көмегімен дәрі-дәрмектер алынған болатын, ол екі айлық қорға жетеді. Бір реттік бетперделер, бір реттік қолданатын қорғаныш құралдары, көп реттік қорғаныш құралдары, печаттілер, бәрі жеткілікті мөлшерде. Жақсы, енді қазіргі кезде балалардың жаңа мектепке бару жағдайы қалай ұйымдастырылған, кезексіз қанша мектеп бар сіздерде, оқушылар жаңағы қалай оқып жатыр, сақтық шаралар мектептерде қалай ұйымдастырылған, сол жөнінде айтып өтсеңіз. Жақсы, бізде мына COVID-19 жалпы мектеп оқушыларының және мұғалімдердің арасында тіркелген жоқ. Ауданда 22 мектеп бар, қазіргі таңда 8 мектеп штаттық режимде оқып жатыр, 180 бала. Оқушы саны 854. 14 мектепте 103 кезекшілік сыныптары қарастырылған, онда 2150 бала қазіргі кезде білім алуда. Барлық мектептерде туннель қарастырылған, себебі оқушылар кіре берген кезде жаңа туннель арқылы өтіп, арғарда медицина қызметкерлері қабылдап алады, балалардың дене қызуын тексереді. Фильтр. Барлық мектептерде антисептиктер бар, диск ковриктер кіре беріске төселген, тепловизор бар, жаңа температурасын өлшейтін. Жалпы аудан бойынша тағы жұмыс істеп жатқан қазір бізде 3 балабақша бар. Мемлекеттік балабақша. Бұл балабақшаларын сыйымдылығы 420 болған. Қазір кезде 18 кезекші топтар жұмыс істеп жатыр, бала саны 270. Колледж бар, кәсіптік техникалық колледж жұмыс істеп жатыр. Бұл колледждің қуаттылығы 450 балаға, бірақ 146 бала қазір білім алуда, екі ауысымда, себебі штаттық режимде оқып жатыр, себебі бұлар кәсіптік техникалық болғаннан кейін балалар төрт жаңағы білім алып шығады, төрт мамандық алып шығады. Фермер, слесар, сантехник, сварщик және ЕВМ операторы деген мамандық. Сол себепті бұл балалар штаттық режимде оқып жатыр. Жатақханасы бар, 200 орындыққа арналған. Қазір жатақханада 80 бала білім алуда. Мектептердегі асхананың жұмысы қалай болып жатыр? Тоқтатылды ма, әлде асхана жұмыс жасап жатыр ма? Жоқ, тоқтатылды. Себебі балалар, жаңа айтып жатырмыз ғой, 4 мектеп қана штаттық режимде оқып жатыр деді, қалғанның бәрі онлайнда оқып жатыр, бірінші төртінші сыныптар. Сол себепті асхананың бәрі жұмысын тоқтатып тұр. Тек қана асхана жаңа колледжде балалар жатақханада жатыр ғой, сол себепті сол жердің асханасы жұмыс істеп тұр. Жұмыс жасап тұр. Ал енді баласын үйден емес кезекші сыныпта оқытуға өтініш бергендер көп пе, әлде қашықтан оқытуға өтініш бергендер көп пе, сол жөнінде айтып өтіңізші. Көбі қашықтан оқып жатқан сияқты, иә?
Я қашықтықтан оқып отыр, себебі қазір біздің ауырайды, бізге салқында ғой. Сол себепті ескерді, бүгін көбінесе біз ауылдық жер болғанын кейін, үйде атанасының бәрі ауылда, студенттердің бәрі қазір ауылда ғой, онлайнмен оқып жатқандықтан, ауылда балаға қарайтын жаңа атанасы бар, үйде студенттер бар деген сияқты, бізге жаңа онлайн режимге оқу тиімді болып жатыр. Жаңа төрт мектепте ғана атана өтінішімен балалар жаңа штаттық режимде ғана оқиды. Жаңа төрт мектепте дедік қой, 854 бала ғана. Басқа жерде онлайн. Ода жақсы сияқты өйткені бізде қанша дегенмен таулы өңір суық қазіргі кезегі. Жақсы. Әрине енді балалар болашағымыз болған соң оларға алаңдаймыз ғой, дегенмен оларды болашаққа дайындап жатқан мұғалімдер болғандықтан осы мұғалімдер жөнінде сұрап өтейінші, оқсілердің жағдайы қалай, қалыншалықты қарайласып жатырсыз, және де мектепке барып оқытып жатқан мұғалімдер онлайн, яғни қашықтан да оқытып жатыр ма, әлде сіздерде бөлек-бөлек бөлінген бе, қашықтан оқытатын мұғалім бөлек, мектепке барып оқытатын мұғалім бөлек деген сияқты? Жоқ, бастаушылар қазір оқып жатыр ғой. Жаңағы бастаушылар мектепте... Бірыңғай бастаушылардың бірыңғай барлығы кезектен тыс оқып жатыр ма мектепте, штаттан? Иә, бастаушы жаңа төрт мектепте толық оқып жатыр ғой, 180 балаға дейінгі оқушы бар мектептер оқып жатыр. Олар міндетті түрде мектепке барады. Ол мұғалімдер барып оқып жүр. Ал қалған мектептердің бәрі онлайн. Біз кейбір оқушыларды естігенмін, осы бастауыш сынып оқушыларын, кейбіреулері үйден ақ онлайн оқып жатқан оқушыларды білем. Жоқ, бізде бастауыш сыныптар бәрі 4-ші класстар барып оқып жатыр. Өйткені бізде ауданда енді мектеп, 3 мектеп бар. Жақын орналасқан ғой. Сол себепті бар 15 баладан қашықтықты сақтай отырып, карантин ережелерін сақтап оқып жатыр. Жақсы. Аудан орталығында. Жақсы, Фарида ханым, түсінікті. Енді әрине ата-ана өз баласы үшін баласына жауапкершілікпен қарау керек қой, дегенмен де біз енді балаларымызды кезекші сыныптарға апарып жатырмыз, балабақшаларға апарып жатырмыз. Осы балабақша жөнінде айтып өтсеңіз, сіздерде қанша балабақша бар ауданда, және де олардың жұмысы қаншалықты тоқтады ма, әлде жұмыс жасап жатыр ма? Ол жерге апаратын жаңағы енді ойын баласы ғой, кішкентай балабақшаға баратын бала. Олардың жағдайы қалай? Жаңағы қолын енді 20 минут сайын жуу деген сияқты. Оларға арнай сабақтар оқытылама, әлде қалай жұмыс жасап жатыстар? Жақсы, ауданда 5 балабақша бар. Үшеуі мемлекеттік балабақша, екеуі жеке меншік. Қазір кезде екі жеке меншік балабақша жабық тұр. 3 балабақшаның жұмыс істеуіне рұқсат етті. Онда да жаңа кезекші топтар. Әр балабақшада 6 группадан бар, 15 бала ғана, жаңа 75 бала ғой сонда әр балабақшада. Міндетті түрде кіреберісте дезинфекциялық коврик бар, антисептиктер бар, медсестра жаңа баланың күнделікті жаңа шағымы бар ма, жоқ па, дене қызуы бар ма, жаңағы термометрмен өлшеп қабылдап алады. Егер де балада жаңағы ауру белгілер болып тұрса, тұмауратып, дене қызуы, онда баланы қабылдамай үйіне қайтарып жібереді. Үйде жаңағы емделуге. Қазіргі таңда жаңағы 3 балабақшада бізде 270 бала тәрбиеленуде. Міндетті түрде жаңа тәрбие сағаттар болады. Ол жерде толық жаңа тәрбиешілер, әр санатта ғой олар, жалғыз ғана тәрбиелемейді ғой. Оларға жаңағы сабақтары бар өткізетін, дене тәрбиесі бар, музыка бар, әр салада балаларды тәрбиелейді. Жақсы, енді жаңа жоғарыда бір сөзіңізде айтып өттіңіз ғой, бізде оқушылардан, жаңа кішкентай балалардан ешқандай вирус анықталған жоқ дедіңіз, иә? Тіркелгендер жоқ дедіңіз. Тіркелгендер жоқ дедіңіз. Дегенмен де бізде көп ақпарат тарайды. Осы екінші толқын көбінесе балаларға қауіптірек деп жатыр. Ол қаншалықты рас? Осы жөнінде айтып өтіңізші? Бұл қауіптірек деген себебі бізде октябрь айы мен сәуір айының орталығында жаңа жырби және тұмау ауруының сезоны басталады ғой.
сол себепті қауіптілігі осымен бағаланады. Жаңа тұмау аурулары жүрбей дейміз ғой, жоғары тыныс жолдарының аурулары күшейгендіктен балаға, үлкен қарттарға, жүкті әйелдерге қауіптілігі жоғары. Бірақ біз сақтану шараларын жасап отырсақ, бейберекет шықпай, жаңағы егерде қоғамдық орындарға, или магазин дүкендерге барған кезде бетперде киіп, алшақ өзімізді ұстап, егерде кішкене тұмау белгілері біліне қалған жағдайда жедел жәрдем шақырып, дер кезінде емделсек, онда жаңағы ауру көп таралмайды деп ойлаймын. Сақтық шараларын дұрыс жүргізе білуде ғой. Иә. Қазіргі кезде енді біздің ауданда да жеті вирустық инфекциялық аурулар тұмау сезоны қазір басталды. Аурулар тіркеліп жатыр. Бірақ қазіргі кезде бізде пневмониямен аурулар тіркеліп жатыр. Осы тамыз айынан осы уақытқа дейін 22 пневмониямен ауру емделіп шықты. Қазіргі таңда бір ғана ауру жатыр. Олардың барлығы жаңа 60 жастан жоғары үлкен кісілер, және де созылмалы аурулары барлар болды. Бірақ қазір дұрыс жалпы эпидемиологиялық ахуал біздің ауданда бір қалыпты. Қазір жаңа вирус жырби мен тұмаудың алдын алу мақсатында аудан орталығында поликлиника бар, емхана және бөлімшелерде фильтр ұйымдастырылды. Лас және таза зоналарға бөлініп, келген науқастар міндетті түрде сол фильтрдан өтеді. Өткеннен кейін жаңағы науқастардан біз міндетті түрде жаңа ПТР-ға ауруды анықтауымыз керек қой дер кезінде. Сол себепті ПТР-ға сынама аламыз да, ары қарата температурасын өлшеп, дәрігерлерге жіберіп отырылады. Биылғы кезде жаңа ПТР анализі өзі осы уақытқа дейін 3360 адам тексерілді жоспар бойынша. Сол 38-нен COVID анықталды ғой. Басқаларының бәрі теріс нәтиже көрсетті. Бұған жаңа жоспарлы контингенттер бар. Міндетті түрде ең алғашқы ауырып стационарға келгендер, жүкті әйелдер, 5 жасқа дейінгі балалар бар. Тыныс жолдары ауырған медицина қызметкерлері міндетті түрде ПТР сынамасы алынып тексеріледі. Иә. Жақсы, түсінікті. Иә, ол сынаманы күнделікті алғаннан кейін бізде жоспар орындалып жатыр. Күнделікті жоспар 50 болатын. Қазіргі таңда жаңаға жоспарлы контингенттің барлығынан жоспар орындалып жатыр. Үнген Еңбекші Қазақ аудандағы вирусология зертханасы бар. Сол жерге күнделікті жіберіледі да, қорытындысы дайын болады, шығарылады. Иә, қазір кезде енді дұрыс бізде. Ана 15-ші наурыз бен 11-ші мамыр аралығында созылған Қазақстан Республикасы президентінің төтенше жағдайда енгізу туралы жарлығы болды ғой. Соған сәйкес біз қоғамдық орындарда, мекемелерде, сауда нысандарында жаңа санитариялық эпидемия қарсы іс-шаралардың сақталуына мониторинг жүргізген болатынбыз. Сол кезде төтенше жағдай режимін сақталмаған 12 жеке тұлғаға Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 476 бабының 6-шы тармаққа сәйкес әкімшілік іс қозғалып сотқа жіберілген. Соның 11-іне әкімшілік іс қозғалып 295.420 теңге көлемінде айыппұл салынды. Барлық айыппұл уақытында өндірілді. Одан кейін 13 мобиль топ ауданда жұмыс істеп жатыр дедім ғой. Сол мониторинг топтың құрамымен карантин ережелерін сақтамағаны үшін 19 жеке тұлғаға айыппұл салынды. 833.400 теңге көлемінде
айыппұлдар уақытылы өндірді. Оның ішінде 9-ы ішкі істер тарапынан біздің басқарма атына карантин кезінде отбасылық іс-шараларды жүргізгені үшін баянхат жолданған болатын. Сол баянхат негізінде біздің тарапымыздан жаңағы әкімшілік іс қозғалып айыппұл салынды. Бұл мониторинг топтың құрамында әкімшілік қызметкерлері, полиция және қоғамдықтар болды. Және ноябрь айына дейін бізге қатысқан болатынбыз. Жаңа жеке тұлғаларға айыппұл салынды деп жатырсыз ғой. Жеке тұлғаларға қандай мақсатта айыппұл салынды? Бетпердені кимеген үшін бе, әлде басқа да тәртіп бұзушылықтар орын алды ма? Иә, ол төтенше жағдай кезінде болды ғой. Ол кезде жаңағы қоғамдық тамақтану орындары, жеке дүкендер болды, антисептиктер болмады, санитайзерлер. Сол болмаған себепті болды. Неге маскасыз, перчаткасыз жұмыс істеді. Дезинфекциялық ковриктер, сол әртүрлі талаптармен осындай нарушениялар болғандықтан жаңа жеке тұлғалар сатушыларға салынған болатын. Жақсы, енді орта және шағын кәсіпкерлікте қандай жаңалықтар болып жатыр, сол жөнінде айтып өтіңізші. Енді оларға қаулы бойынша қандай шектеулер енгізілген, жалпы кәсіпкерлікте нендей жағдайлар болып жатыр? Жалпы кәсіпкерліктер мына сентябрь айында Инфо Қазақстан порталы арқылы 57 жеке кәсіпкерлік субъектісінен өтініш түсіп олар жұмысын бастады. Қазір кезде ауданда бүкіл кәсіпкерлер жұмыс істеп жатыр. Тек қана бізде 50 орындықтан жоғары қоғамдық тамақтан орындары, мейрамханалары, тойханалары жұмысын тоқтатып тұр. Бірақ та кішігірім асханалар 50 орынға дейінгі. Жеке дүкендер олар жұмыс істеп тұр. Біздің ауданда үлкен жаңа сауда нүктелері жоқ қой. Сауда нүктелері, базарлар жоқ. Сол себептен кәсіпкерлерге үлкен жаңадай салмақ түскен жоқ. Әрі өз жұмысын істеп жатыр, бірақ та міндет түрде жаңа карантин ережелерін сақтау туралы олар менде жұмыс қадағаланып жүргізіліп тұрады. Жаңа жұмысын тоқтатып тұрған қазіргі кезде 9 қоғамдық тамақтану орны. Басқалар жұмысын жасап жатыр. Жаңағы дәріханалар жұмыс істеп тұр. Шаштараздар, асханалар, донер, дүкендер. Түсінікті. Енді Шалғайда орналасқан ауыл тұрғыны ковидке шалдығып жатса, оны аудан орталығына жеткізу жағы қалай ұйымдастырылып жатыр сіздерде? Егер де тіркеле қалған жағдайда бүкіл ауылдық емханаларда жаңа мобильді топ бар, оларда құрылған. Оның құрамында дәрігерлер өздері жұмыс істейді. Олар күнделікті жаңағы үйлерді аралап, ауруды анықтау мақсатында өздерінің жаңа топтар бар ғой, группа риск дейді. Оларды міндетті түрде назарға алған. Егер де ауру тіркеле қалған жағдайда ауылға жедел жәрдем жіберіледі. Талдықорған қаласындағы жедел жәрдем станциясына қарайтын жедел жәрдем орталығы жұмыс істейді ауданда. Соларға 102 мен 103 мен хабарласады. Олардан медицина қызметкерлері барады. Түсінікті. Енді мына мемлекеттік мекемелер қызметкерлерінің жұмыс тәртібін айтып өтсеңіз, енді қаулыға сәйкес 60-40 жұмыс тәртібін қалай қадағалап жатырсыздар? Енді 60% жұмысқа келіп, кеңсеге келіп, онлайн жұмыс істейтіні 40% болу керек деген сияқты. Осы жөнінде айтып өтсеңіз, қалай қадағалап жатырсыздар? Ол бізде негізінде болды, төтенше жағдай кезінде жаңағы онлайн жұмыс деген. Қазір кезде бізде мекемелердің бәрінде ондай жұмыскер жоқ, 30 адам жұмыс істейтін. Жаңағы мектептен басқа, мектеп больница ғой, ең негізгі адам көп жұмыс істейтін. Басқа мемлекет мекемелердің бәрінде әр бөлім ішеде, әр бөлім дейміз ғой, 2-3 адам жұмыс істегендіктен бәріміз жұмыс істеп жатырмыз қазіргі таңда.
Жақсы. Енді мен сізден мына бір сұрақты қойғым келіп тұр. Жаз мезгілінде халық арасында бір Қытайдан келген дәрілер таратылды. Оның арнайы қаулыда жазылмаған, дәріханаларда сатылған жоқ. Құрамы белгісіз дәрілердің халық арасында таратылуын қалай түсіндіресіз? Сіздің ауданда осындай дәрілер таратылды ма? Шағым түсті ме? Ол жөнінде білесіз бе? Дегенмен де осы дәріні ішіп жазылдық деген жандар болды. Ақпараттар оқыдық сондай. Сіздің естігеніңіз бар ма? Жоқ, ондай ақпараттық желіден көрдім, бірақ біздің ауданда дәріханада ондай дәрілер сатылған жоқ. Ондай енді іштік, содан жазылып кеттік деген ақпарат алынған жоқ. Жақсы, тіркелгендер жоқ дейсіз ғой, ә? Жоқ, тіркелгендер жоқ. Жалпы бізде жаңағы аудан халқының 0.1% ғана зақымданыпты ғой, COVID-19 бен. Жаз кезінде екі ай ғой, жалпы маусым шілде айларында болды ең негізгі аурудың пайызы көптігі. Жаз мезгілінде өршіп кетті ғой енді жағдай. Иә, сол кезде, одан кейін уже бәсеңсіді, қазір тыныш бізде. Жақсы, енді Фарида ханым, сіз енді өзіңіздің қазіргі ахуалды барынша түсіндіріп жатсыз, өзіңіздің қызметіңізге, жұмысыңызға барынша қызметіңізге жаңа барынша атқарып жатқаныңызға біз сенеміз. Дегенмен де мен мынандай бір сұрақ қойғым келіп тұр. Бізде жауапкершілік төмендеу болып тұрған сияқты. Неге? Себебі мына бір бетпердені киеміз, қоғамдық орындарда, жаңағы көліктерде, қоғамдық көліктерде киеміз. Бірақ оны біз егімізге түсіріп қоямыз. Осы жөнінде айтып өтіңізші, жалпы бұл COVID, яғни індет, вирус жұқса, ол тыныс арқылы жұғады ғой, иә? Осыған бір халыққа түсіндіру жұмысы ретінде ме, осы бір өзіңіздің кеңесіңізді беріп өтсеңіз, қалай сақтық шараларын сақтасақ болады, жауапкершілігімізді қалай арттырсақ болады? Аха, жақсы. Бұл жөнінде де біз жаңа рейд барысында мекемелермен де, халықпен де үнемдеген ақпараттық желіге де салдық, және аудандық газетке де мақала бердік, масканы дұрыс кию. Екі кимеу керек, мұрынды жабып тұру керек, себебі ол вирус қой. Вирустың көп мөлшері мына тыныс жолдары әсіресе мұрында жиналатындықтан міндетті түрде мұрынды жауып кию керек. Мұрынды тығыз жабу керек. Оны халыққа түсіндірілді. Мұрын арқылы демаламыз, вирус шығады. Жаңа түшкіргенде міндетті түрде мұрыннан тарайды. Мұрын тыныс жолдары арқылы тарайды. Сол себепті біз мұрынды ауыз ғана емес, мұрынды толық жабуымыз керек маскамен. 3 сағат сайын ауыстырып тұруымыз керек. Түсінікті. Фарида ханым, менің сізге сұрағым аяқталды. Егер сіздің алып қосарыңыз болса, мархабат, тыңдап тұрмыз. Жақсы, менде де аяқталды. Жақсы, ендеше жұмысыңызға береке тілейміз. Біраз ақпарат бердіңіз. Рахмет. Жақсы, сау болыңыз. Құрметті көрермен, біздің бағдарламамыз осымен аяқталды. Бүгін бізге скайп арқылы байланысқа шыққан Райымбек ауданының санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқарма басшысы Фарида Сүлейменқызы болатын. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.